Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздерге үлкен торттарға арналған бисквиттің жасалу жолын көрсетемін. Осы рецептпен бөлісемін. Видеоны қарамас бұрын арнаға тіркеліп алыңыз. Бізге 10 дана жұмыртқа қажет. Жұмыртқамыз салқын болу керек. Жұмыртқамызды ағынан сарысын ажыратамыз. Миксерді жай жылдамдығынан бастап миксерлейміз. Көлемі ұлғайғанша миксерлейміз. Жылдамдығын жаймен қосып отырамыз. Осылай 2-3 есе ұлғайғанша миксерлейміз. Ал енді қантымызды аз-аздан салып отырып миксерлейміз. Мөлшерін описание бөліміне қалдырамын. Қантымызды осылай аз-аздан қосып отырамыз және қант ерігенше миксерлейміз. Менің арнамда басқа да пайдалы, оңай рецепттер бар. Арнаға тіркеліп алыңыз. Ал енді жұмыртқаның сарысын қосамыз. Толықтай араласқанша миксерлейміз. Ал енді сұйық май қосамыз. «90 мл сұйық май қосамыз. Және 90 мл жылы сүт қосамыз. Массамыз біркелкі араласқанша миксерлейміз. Ұнымызға шай қасықпен қамыр қопсытқышын қосамыз және араластырамыз. Шай қасықпен ванилин қосамыз. Араластырамыз лопаткамен. Ал енді ұнымызды 3 бөлікке бөліп, електен өткізіп отырып, қосамыз. Пешімізді
180-200 градусқа қыздырамыз. Лопаткамызбен осылай жоғарыдан төмен қарай айналдырып отырып араластырамыз. Ұнымыздың екінші бөлігін қосамыз. Жоғарыдан төмен қарай араластырамыз. Бұл бисквитті піскеннен соң кемінде 4-5 сағатта мұздатқышта ұстаймыз. Содан соң тортымызға қолданамыз, немесе ортасынан кесуге болады, бөліктерге бөлеміз. Бисквитіміз дайын. Енді ыдысымызда фольга қолданбас үшін кішкене бөлігін шет-шетінен осылай пісіріп аламыз. Сол кезде тестамыз шығып кетпейді формамыздан. Бисквитімізді біркелкі етіп орналастырамыз. Шет-шеттерін осылай түзулеп, ал енді пешімізге жібереміз. Бізде бисквитіміз пісіп шықты. Осылай ағаш таяқшаның көмегімен піскенін тексереміз. Бізде осылай құрғақ болып шығу қажет. Сонда толықтай піскен болады.